Баятындағы қазақ музыкалық драма театрында алғаш рет Қазақстан Республикасы парламенті сенатының қолдауымен Абай болсын мәслихаты және Қазақстан шахмат федерациясымен бірлескен Сенат Оупен шахмат турнирінің чемпионаты өтті. Жас қалыбыстық мәслихат депутаттары, қоғам белсенділері мен бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері қатысты. Абай облыстық мәслихатының депутаттары өңірде шахмат спортын дамытуға зор қызығушылық танытып келеді. Турнирдің мақсаты талантты шахматшыларды табу және қоғамға шахматтың ұлттың зияткерлік қабілеттерін дамытуға ықпал ететін өнер ретіндегі маңыздылығын насихаттау. 100-ге жуық спортшының басын қосқан 2024 жылғы Сенат ашық кубогы салтанатты түрде ашылды. Бұның ең басты ойы шахмат интеллектуалды ойынды біздің елдің арасында үгіт насихаттау. Алаш болашақ уақытта біздің елімізде осындай ойындар дамыса, еліміз не ғұрлым жоғары бөлімді болады, не көзі ашық болады. Шахмат ойыны енді ерекше бір интеллектуалды адамның бір іштегі нәтижесін көтереді. Қазақстанда шахматтың дамуына үлкен үлес қосатын және қатысушылардың шеберліктерін шыңдауға ықпал ететін турнир қатысушылардың тарапынан қолдауға ие болды. Өйткені шахмат жасталғамайды, қай кезде де шеберлікті шыңдауға кеш емес. Тақталы ойын қымбат спорт түріне жатпайды. Алдағы жоспарды есептеп, болашаққа ойлана қадам басуға үйрететін шахматқа бала кезден баулыса береді тіптен көп болмақ. Сегодня я понимаю, что это... Бүгінде шахмат ойыны ойлау, жол іздеу, әр жағдайда тығырықтан шығып кетудің мүмкіндігін қалч бермеуге дағдыландырады. Бұл барлық адамдар үшін және ең алдымен біздің балалар үшін қажет қасиеттер. Сол себепті қазіргі таңда депутаттар, қоғам қайраткерлері мен бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері бұл спорт түрінде жас ерекшелігінде шектеу жоқ екенін көрсетіп отыр. Шахмат ойынына кез келген уақытта келуге болады. Дегенмен егер біз балаларға осы спорт түрінен жастайынан қатысуға көмектессек, ол кәсіби спортшы болсын болмасын маңызды емес. Маңыздысы біз балаларымызды кішкентай кезінен дамытып, елімізді нығайтуға өз септігімізді тигіземіз. Айта кетерлігі, қазіргі таңда елімізде 200 мыңнан астам адам шахматпен айналысады. Жеті өңірде аталған ойынды үйрету үшін пилоттық жоба қолға алынған. Бұл бастама 42 мектеппен 1000 оқушыны қамтып отыр. Турнирге келген қатысушылар шахмат ойын арқылы ойлау қабілетінің дамуына ықпал ететінін алға тартуда. Енді бұл күрес емес, төбелес емес, бұл деген таза отырып, екі жақта үлкен ішіне де қарамайтын, салмағына да қарамайтын бір жақсы ойын. Өзім шахмат жақсы көремін. Енді керемет ойнаймын деп айта алмаймын, бірақ дегенменен осыған қатысудың өзі бір ғанибет. Міне Абай облысында үлкен шахматтан жарыс болып жатыр. Бұл енді шахмат деген мен өзім студент кезімнен қызығып ойнайтынмын. Бүгінгі таңда не сол үлкен көрініс тауып жақсы бір ойын өтейін деп жатыр. Бұйырса өзімізді сынап көреміз осы шахматтан. Шахмат адам ойлап өрісін, жалпы қабілетін, шешім қабылдауға өте қажетті нәрсе. Сондықтан да осындай ойындар жиі өткізе берсе деп ойлаймыз. 9 турдан тұрған чемпионат қорытындысы бойынша бірінші орынды Жаңа Семей ауданы жеңіп алды. Ал екінші орынға Абай облысы мәслихатының аппараты табан тіресе, үшінші орынды Бесқарағай ауданы Қанжығасына байлады. Сондай-ақ Абай облыстық Семей телеарнасының жарнама бойынша аға менеджері Нұржан Байкетаев бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері арасындағы үздік көрсеткіш аталымына ие болды. Алдағы уақытта жеңіс тұғырынан көрінген 25 жеңімпаз Алматы қаласында өтетін жартылай мәрелік ойындарында бақтарын сынайды. Аслан Ертісбаев, Малика Мұхтарова, Аян Мұхтарұлы, Семей телеарнасы.